таяуда тұсауы кесілген. Келинка тоже человек 2 комедиясы. Үздік үштікке де ілінбеген. Әр картинасындағы басты рөлге тек өзін бекітетін Әсел Сәдуақасова мүмкін көрерменді шаршатқан болар. Әріптестері де кинопродюсердің келешек жобаларынан жаңа есімдерді көргісі келетінін астарлап жеткізді. Әсел Сәдуақасова өзі продюсерлік еткен жобалардың ішінде 91 тобы туралы таспаланған картинада ғана кадрдан тыс қалған. Өнер иесі өзге фильмдердің барлығында басты рөлді басқамен бөлісуге құлықсыздау. Отандық кино нарықтағы бет-бейнесі өзгермейтін актерлық құрам олардың әріптестерін де жалықтырғаны анық байқалады. Жалықтырып жібереді әрине. Жаңадан бізде қазір белгілі бір актерлармен қалыптасып қалған бір ұғым бар. Негіз жаңадан іздеуге болады. Өзгертулер әрине керек. Ол өсу ғой жалпы. Енді оны өздері көре жатады. Бірақ жақында жоспарына өзгеріс енгізу Сәдуақасованың ойында жоқ. Продюсер ханым кезекті картинасына сценарий жаздырып, түсірілім жұмыстарын да белгілеп қойған. Басты рөлді әдеттегідей Әселдің өзі сомдайды. Ал жастардың жұлдызын жағып, киноиндустриядағы стереотипті бұзуға бекінген режиссерлардың әрекетінен әзірге нәтиже жоқ. Жақында біз кастинг ұйымдастырдық. Нормальный, народный кастинг. Блин, там такое полено пришло. Ну, я посидел, я на 5 лет постарел с этим кастингом. Я понял, что никогда в жизни я буду такое больше делать не буду. Құрсын. Режиссерлардың көңілінен шықпай жатса, сол өлді аламай атса, оны қалай алады. Бүтін халық кемей қолады. Бұлар шығарған шығын соны шығару керек. Себебі оған пәленбай бұл 100 мың доллар емес, 200 мың, 300 мың доллар емес, 400 мың доллар салады. Ертең оны шығаруымыз керек қой. Бұл үрдіс біздің кино өндірісте белең алып тұр. Қомақты қаржыны қалтасынан шығарып, өзі би өзі қожа атанған танымалдар қатарында Құралай Анарбекова, Нұртас Адамбай, Нұрлан Қоянбаев сынды әмбебап әртістер бар.